Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге үй жағдайында жасалатын, құрамына көп зат кетпейтін, өте жұмсақ, қарапайым шоколадты пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Пирогқа қажетті құрамының бәрін осы видеоның описаниясына жазып қоятын боламын, сол жерден көрсеңіздер болады. Дайын болған кезде шоколад құйып жіберсеңіздер де болады. Өте дәмді болып шығады. Ең алдымен өзімізге қажетті айранды құйып, 1 шай қасық толтырмай ас содасын салып осылай араластырып аламыз. Кейіннен 2 жұмыртқа мен қантты салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Кейіннен сұйық майды салып, кішкене араластырып жібереміз. Жаңағы дайындап алған айранды салып, бұны да кішкене араластырып жіберіңіздер. Онда алдын ала міндетті түрде електен өткізіп алыңыздар. Барлығын салып жүрмей, бірінші жартысын салып, жақсылап араластырып аламыз. Кейіннен өзімізге қажетті какаоны салып, міндетті түрде оны да осылай өткізіп алыңыздар. Әйтпесем арасында түйіршіктер қалып кетуі мүмкін. Өткізіп алған соң жақсылап венчикпен араластырып шығамыз. Жақсылап араластырып алған соң, қалған ұнның жартысын тағы да електен өткізіп, және 1 шай қасық разрыхитель салып, жақсылап араластырып аламыз. Кішкене қоюлы қамыр шығады. Үстінен қайнап тұрған ыстық суды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Дайын болды. Енді пешті алдын ала қыздырып аламыз 5-10 минутқа. Пештің градусын өздеріңіз байқайсыздар. Негізі астын жай қойып пісіресіздер. Астына міндетті түрде пергамент қағазын төсеп, дәл осындай бірдей қылып жайып аласыздар қамырын. Піскен-піспегендігін осылай таяқшаның көмегімен анықтап алсаңыздар болады. Пісіп дайын болды, сіздер жасап көрсеңіз болады. Егер де видео пайдалы болып жатса, лайк басып, өз пікіріңізді осы видеоның астына жаза кетіңіз. Және менің арнама тіркелмей қарап жатсаңыз, тіркеліп алуды да ұмытпаңыз. Менің арнамда бұдан да басқа үй жағдайында жасалатын өте қарапайым пирогтың рецепттері бар, кіріп көрсеңіздер болады.